Руслан Қамбаров. Жат ағымнан жапа шеккендерге рухани қолдау көрсетуге дайынбыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллях уссалату аля набиина. Қазіргі таңда ақпараттың негізгі көздерінің ретінде діни сайттар және де әлеуметтік желілер болғаны ақиқат. Бұл әлеуметтік желілердің келтіретін көптеген пайдасы бар. Сонымен қатар зияны да жоқ емес. Ғаламтор арқылы достық орнатып, бір-бірінен ақыл кеңес алып, тіпті діни сұрақтарға пәтуа алып жататын кездер болады. Міне сол кезде жат ағымның өкілдерінің арбауына түсіп қалу ықтимал өте көп. Дін мәселесін компьютер арқылы, ғаламтор арқылы емес, тікелей дін мамандарына жолығып, сабақтарына қатысып, курстарға қатысып үйренген дұрыс болады. Сонда ғана адам, біз, сізбен біз дұрыс исламның құндылықтарын үйрене аламыз. Енді қазіргі таңда Астана қаласындағы барлық мешіттерде имамдар дін насихатымен қоса діни кеңестер береміз. Отбасылық жағдаймен, жеке бастың шаруасымен, өз басында болып жатқан түйткілдермен мешітке келіп кеңес алып жатады. Мешіт имамдары шама шарқынша кеңестерін береді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның насихаттарын айтып, қала берсе сол кісілермен біраз уақытқа дейін ара қатынаста болып, мүмкіндігінше рухани демеу беруге, діни кеңес беруге әрдайым дайын.